Әбілхан Қастеев атындағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік өнер мұражайы және Қазақстан Республикасының Көркемсурет академиясының қоғамдық қоры. Қазақстан Республикасының Көркемсурет академиясы қоғамдық қорының президенті Лаура Сәйкенқызын еске алуға арналған Ақанаевтар әулеті атты көрмесі ұйымдастырылды. Көрмеде 13 суретшінің еңбегі көрсетілген. Амандос Ақанаев Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері. 1948 жылы Алматы облысында дүниеге келген талантты кескіндемеші. Әкесі Әтибек Ақанай, анасы Бибіхан Ақанаева, халықтық өнердің ісмер шебері. Ақанаевтар әулеті еліміздегі 3 ұрпақты қамтитын, дәстүрдің сабақтастығын сақтаған кескіндеме өнерінің майталмандары. Ақанаевтың еңбектері ақш, Германия, Ресей, Англия, Франция, сондай-ақ Бельгия, Италия, Швейцария, Мысыр және тағы да басқа елдердің жеке коллекцияларында сақталуда. Көрме Амандос Ақанаевтың жары Лаура Сәйкенқызының рухына бағышталып ұйымдастырылды. Лаура қайталанбас тұлға десем қателескенім емес. Саналы ғұмырын Қазақстан мәдениетінің дамуына арнаған жан. Үнемі бір орында тұрмай, жаңалыққа ұмтылып, тынымсыз еңбек үстінде жүретін. Еліміздің кескіндеме өнерін шетелде танытуға мол үлес қосты. Париж, Жапония, Финляндия елдерінде түрлі конгресстерге қатысып, тек кескіндеме емес, жалпы өнер мен мәдениетімізді таныстыратын. Лаура және Амандос Ақанаевтардың бастауымен Қазақстан Көркемсурет академиясы құрылған болатын. Оқу орнының мақсаты өнердің құдіретін насихаттап, бейнелеу өнерін дамыту. Көрмеде суретшілер әулетінің негізін қалаушы Амандос Ақанаевтың туындыларынан бастап, немересіне дейінгі 3 буынның 70-ке жуық шығармалары көрермен назарына ұсынылған. Амандос Ақанаев ол қазақ бейнелеу өнерінде өзінің айшықты орны бар. Әлемге әйгілі суретшілердің бірі. Амандос Ақанаевтың туындыларына тән ол монументальдылық, бояулардың ашықтықты және кейінгі жұмыстарында әртүрлі затсыз, дерексіз деп айтуымызға да болады, жанрлардың басын түйістіріп отырды. Және сол қазақтың ұлттық өнеріне, сол дүние танымына деген көзқарастарды шығармаларында, кейінгі шығармаларын анықтап көре аласыздар. Суретшінің «Бұлақ» деп аталатын шығармасы үлкен кенепте 1974-75 жылдары жазылған. Астық жинау науқанындағы аптап ыстықта бұлақтан нәр алған қарапайым жұмыскерлер және қазақтың астық жинау барысындағы жан қиналысын бейнелейді. Суретшілер әулетінің әр мүшесінің өзіндік стилі бар. Қызы Ботагөз Ақанаеваның әлемі өзгеше. Ол шығармаларында кенепке бейнені салып, оған ірілі-ұсақты әшекей бұйымдарды қола, терезе жақтауларында орналастырып, тіпті қарапайым қаламсаппен де толықтырған. Ботагөздің туындыларынан әртүрлі стильдің батыл үйлесімін көре аласыз. Көрмеде отбасымыздың еңбегін, яғни ата-ана, балалар және немерелердің шығармашылығын тамашалай аласыздар. Әр қайсымыз туындыларымыздың бір бөлігін алып келдік. Мысалы, менің «Би» деп аталатын мына картинам 5-6 жыл көлемінде жазылды. Көпшілік көрерменге айтар ойын, айтар философиясын ол көбінесе әйел образы арқылы жеткізеді. Яғни әйел образды бетперделер арқылы, немесе әртүрлі көйлектер арқылы безендіре келіп, көмкере келіп, осы өзінің ішкі жан дүниесін жеткізе білген. Оның айтулы бір шығармасын айта кетсек, ол 2014 жылы жазылған «Түйе қыз» туындысы болып табылады. Бұл туынды негізінде жұмыс жасау ол 5 жылға созылған деп айтады суретшінің өзі. «Түйе қыз» шығармасында суретші ағаш пен гитараны пайдалана отырып, әйелдің келбетін, табиғи болмысын бейнелейді. Ал немересі Мұхит Мырзали Ақанаев кескіндеме өнерінің стрит-арт жанрына жаны жақын. Маған қиялдағы кейіпкерлерімді бейнелеген ұнайды. Өз ойымдағы тек жақсылықтан құралған сиқырлы әлемнің бөлшегін шығармаларымда жиі суреттеймін. Мұхит жоғарыда айтып өткендей, көше өнері, яғни қабырғаға сурет салу өнеріне ден қойған. Суреттерінің бірнешеуі Алматы қаласының ғимаратында бейнеленген. Бұл көңіл қуантады, себебі бейне тек парақта ғана қалмай, көпшілікке жол тартады дейді Мұхит.
Ақанаевтар әулетінің көркемдік қайнар көзі сонау ғасырлар қойнауынан бастау алады және әрбір жаңа ұрпақтың өзіндік тұлғаларын ашып көрсетеді. Өнерлі отбасының туындыларын тамашалаймын десеңіз, Әбілхан Қастеев атындағы өнер мұражайына мархабат. Көрме желтоқсан айының соңына дейін жалғасады. Әйгерім Маман, Ернұр Айдарбек, Илхам Аюпов, Жаңа күн.